Қайырлы таң, ұйқыңнан оян, орныңнан тұр, беті қолды жу, бойға жинап күш, алдымен су іш, жалқаулықты тастаймыз, жаттығуды бастаймыз. Сәлем досым, пайдалы жаттығу жасап, бой жазайық. Қане, бізге қосыл, алдымен денемізді ұйқыдан оятып алайық. Ол үшін 1 дегенде қолымызды көтереміз, 2 дегенде алға созамыз, 3 дегенде жартылай отырамыз. Міне былай. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Келесі жаттығу. Қолымызды алма кезек белге қойып, оңға солға иілеміз. Міне былай. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Енді негізгі жаттығуларға көшсек болады. Қолымыз белде, оңға солға бұрыламыз, алға еңкейеміз, артқа шалқаямыз. Міне былай. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығу. Аяғымызды 90 градусқа көтеріп, қолымызды шапалақтаймыз. Міне былай. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығу. Кілемшеге отырамыз, алға барынша созыламыз. Міне былай. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Енді қолымызды алға созып, тіземізді тигіземіз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Енді қолымызды алға созып, тіземізді тигіземіз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жарайсыңдар, достар. Пайдалы жаттығу жасап болсақ, кезек пайдаласта. Бір жесең тоқтамай жей бересің, бірақ мөлшерін білу керек. Өйткені жер жаңғақ тез тойдырады. Яғни құнарлы ас ағзамызға пайдасы мол. Есте сақтау қабілетімізді жақсартып, ұйқымызды реттейді. Терінің, шаштың, тырнақтың күйін жақсартады. Иммунитетті нығайтады. Бастысы жер жаңғаққа аллергия бар ма, жоқ па, соны нақтылап білу керек. Көтеріп көңіл күйді билейік, бірге бейді. Бей қимылдарын алдымен асықпай түсіндіріп өтейін. Бірінші қимыл. Оңға және солға бір қадам жасап, қолымызды алға және жанға созамыз. Міне былай. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Келесі қимыл. Оң аяғымыздың артына сол аяғымызды қоямыз, енді аяғымызды алмастырамыз. Қолымызды 2 жаққа созамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Енді қолымызды ішке айналдырып, алға еңкейеміз, артқа шалқаямыз. Міне былай. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Достар, бей қимылдар түсінікті ме? Ендеше барлығымыз бірге бей билейік. көрсеткен жаттығуларды үнемі жасап жүрсеңдер, денсаулыққа өте пайдалы. Келесі кездескенше сау болыңдар!